Павлодар облысында құтырма ауру отары алып жатыр. Әзірге екі дерек расталды. Бірі Железинка ауданында, онда індетке ірі қара шалдыққан. 5000-ға жуық малы бар шаруашылық қазір тұтастай карантинге жабылды. Ал Тереңкөл ауданының орталығында бірнеше көшеге шектеу енгізілді. Тұрғындардың бұрынғыдай емін-еркін жүріп тұруына болмайды. Қорадағы малды сыртқа шығаруға да тыйым салынды. Бұнда байлаулы тұрған иттен ауру анықталған. Иттің иесі айту бойынша, ол ауласында қарсақтың өлігін тауып алған. Кезінде қарсак келіп, итпен төбелескен, сол неден жыққан, қарсақтан жыққан. Қазір сол көшелерге шектеу қойылды, мал сол аулалардан шығаруға болмайды.